Балақай, ұшты-ұшты ойынын ойнаймыз ба? Тамаша! Ойынның шарты: мен қазір саған ұшпайтын заттарды атасам, аяғыңды топырлатасың. Ал егер ұшатын заттарды атасам, қолыңды екі жаққа сермеп, құстар секілді ұшасың. Ендеше ойынымыз басталды. Ұшты-ұшты ұшақ ұшты. Ұшты-ұшты бұршақ ұшты. Ұшты-ұшты құс ұшты. Ұшты-ұшты тұз ұшты. Ұшты-ұшты құлын ұшты. Ұшты-ұшты мұрын ұшты. Жарайсың, балақай. Ұшақ, бұршақ, құс, тұз, құлын, мұрын. Балақай, менімен бірге «о» деп айтшы. О, о, о. Жарайсың. О дыбысын айтқанда дыбыс еркін әндетіліп, созылып айтып тұр. Сондықтан ол жуан дауысты дыбыс. Ол қандай түспен белгіленеді? Дұрыс айтасың, қызыл түспен белгіленеді. Ендеше мына жұмбаққа жауап берші. Жылт-жылт етіп төбемде, түсе алмай тұр төменге. Бұл не? Дұрыс айтасың, бұл жұлдыз. Балақай, мына буындарды бірге оқиық. Ош, оқ, от, ол, ор, он. Жарайсың, балақай.